Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бір уақытта әрі жеңіл, әрі өте пайдалы қонақ дастарханға үй алмай қоятын керемет салат жасап көрсетемін. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ендеше бастайық. Ең алдымен қайнаған қызылшамызды осылай бірнеше бөлікке бөліп аламыз, жұқа етіп. Енді осындай творожный сырды ортасына осылай барлығын жағып аламыз. Пышақпен немесе қасықпен де осылай жақсаңыздар болады. Барлық жеріне толық етіп жағып шықтық. Енді пищевой пленкамен барлық жеріне жететіндей етіп жауып алып, холодильникке жарты сағатқа қойып аламыз. Қызылшамыз дайын болғым дегенше апельсиніміздің сыртын толық ашып алып, оны осылай бөліктерге бөліп аламыз. Барлығын тәрлікемізге салып дайындап аламыз. Енді салатымызды жинауға кірісеміз. Ол үшін осындай рукола шөбін жақсылап жуып кептіріп аламыз. Үстіне жарты ас қасық зәйтүн майын, лимон шырынын қосып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Турап дайындап алған апельсинімізді бірнеше жеріне әдемі етіп қойып аламыз. Енді жаңағы холодильникке салып қойған қызылшамызды алып, бірнеше бөлікке кесіп аламыз. Әдемі көріну үшін осындай узорлы өрнекпен кесіп жатырмын, немесе әдемі пышақпен де кессеңіздер болады. Бірнеше бөлікке бөліп алып, тәрлікемізге қойып аламыз. Үстіне грех жаңғағын және бірнеше жеріне творожный сырымызды кішкентай қасықпен қойып шығамыз. Мінекей осымен біздің дәмі ерекше тәтті, қышқыл, балғын барлығы әдемі үйлескен салатымыз дайын. Қонақ дастарханға үй алмай қойсаңыздар болады. Рецепт ұнаған болса каналыма тіркеліп алыңыздар. Ас болсын.